Ма, кеше қара кеп бағдарламасында жан мен тән деген болды. Қазақстан деген жан телеграмын өзгертті ғой, латынша. Оның жүргізі кім? Бейсен Құранбек. Бейсен Құранбек деген. Сосын соған тағы қатысты кім бар? Ұлғи атын мақала жазып жүрген Мұхтар Шахановтың орынбасары. Қазақы есімін түсет. Сосын тағы бір дінші бар. Сосын тағы бір сол енді саясат танушы бар соларды енді. Бұлар енді осы қазақтың айналып келгенде жанын, қазақтың осы бүкіл осы ғылымның жанын түсінетіндер деп алып келген ғой енді. Қалған енді отырған көрермендерім бәрі енді қалай болса солай әйтеуір қызық үшін, өздері көрініп қалу үшін, тыңдау үшін келгендер өзі солай қылып түсіреді. Бұл жерде кеше соны әңгіме қылды енді. Оны алып та бір Маңғыстаудан бар. Бір жаңағы бір еркек бала кезінен құмар болған екен, жаңағы теңізге кемеші болуға. Соны ақыры сөйте жүріп сол әйтеуір үйінде қиындық болған, сонан ғана көрсеткен, әйтеуір соның кемеші болып қасын жас болса да алып кеткен, соның өмірін көрсетті, сөйтіп жүріп тоғыз балалы болған, 30 немересі бар екен, 32 ма немересі бар екен. Соны ең соңында енді қазір енді міне мына зейнеттемін, денім сау деп. Енді жан менен тән дегеніміз осы, яғни қазақтағы деп. Сөйтіп сол үлгісі мінекей осы деп. Бұл енді айналып келгенде кеше біздің елбасымыздың жолдауына қара жасалып жатқан қадамдар ғой. Бірақ кеше сол анау айтқан, сұхбатқа қатысқан, соған баға берген дердің бәрі айналып келгенде өздері сол жанмен жанды білмейтіндерін көрсетті. Біреуі ғана ұрық туралы айтып кетті, ұрық деген мынандай, ұрық деген жан деген мысалды айтып жатты. Жаңа діншіміз үлкен кісі ғой, оған саясаткердің бәрі ол осы деген мінекей осындай жаңағы адам адал еңбек етсе, бала шаға өссе жанның сол енді көрінісі осы деп. Міне осыдан артық ең жоғарғы дәрежесі осы деп. Бірақ ол осының бәрі айналып келгенде біздің жан ғылымын дұрыс көрсете алмау. Жан егер біздің жандық болса, жанның жоғарғы дәрежесі кім дейтін болса, Абай. Жанның жоғарғы дәрежесі меңгерген кім дейтін болса, Шәкәрім атамыз. Жанның жоғарғы кім дейтін болса, ол Мәшһүр Жүсіп атамыз. Мінекей жанның жоғарғы дәрежесі қазіргі күнде әйелдер мына өмірден өткен Айша анамызды қазір енді періште өткен дейді ғой жоғары. Бірақ жан ол ең соңғы дәрежесі еркектен бейімделінеді. Әйел онсыз да жанның негізі. Әйел жан қуатын көндіруші болғанмен де оның әйел адам сол жан қуатының өндіргенінің нәтижесі күйеуінен көрінеді да. Әзірге сол Абай Шәкәрім атамыздылардың осындай жанды болуы, жоғары дәрежеге жетуі сол анасынан, жұбайларынан мінекей. Соны Абай атамыз өзі айтқан. Атадан алтау туғанмын, анадан төртеу туғанмын, жалғыздық көрер жалғыздық жайым жоқ. Сол жалғыздық деген адамды екі түрлі болады. Сол Құранда айтқан. Сендер менің алдымда жалғыз келесіңдер деп. Жанды біз ойлаймыз енді жан деген ол мал сияқты, жаңағы мал сияқты болады ғой, хайуани жан, анау жан, мынау жан деп айтып отыр. Дұрыс, бәрінде жан бар. Жансыз нәрсе жоқ. Жансыз нәрсе мынау тек мынау осы тұрған мына біздің қатты нәрселердің бәрінде ғана жан жоқ та. Қалған ағаш болсын, өсіп жатқан, өніп жатқан, көбейіп жатқан нәрсе, бүкіл жаратылыстың бәрі жанның көбейі. Жансыз нәрсе жоқ. Бірақ ең соның жанның жоғары дәрежесі адамда тұр. Адам сондықтан енді сол жоғарыдан Алла тағала төменнен жоғары қарай емес, бізде жоғарыдан төмен қарай өсіреді Алла тағала. Жоғарыдан төмен, яғни жанды Алладан жоғары жанды береді де содан қарай соған палғандар бейімделеді. Әйтпесе заманда біз құрып кетер едік та. Бізге қазіргі осындай осы заманға сәйкес болып жатқанымыздың бәрі неден? Бізге Алла тағала сол жанды берген, жоғары жиіптен жанды берген. Ол жанның өзінің ақпарат алатын енді жиілігі бар. Қазір балдарды қарасаң, балдарымызды қарасаң, ол мына біз білмейтін нәрселер құмарда қайдан неден құрам жан құмарлығы деген сол да. Ол өйткені онда жанда екеу, бір жан болады ол ағасы,
екінші жын болады, ол інісі. Інісі бардың танысы бар дейді, яғни бүкіл біздің таныстап, өмір тәнді қамтамасыз етіп тұрғанымыз сол іні жан. Ол алдаудан тұрады. Соны Абай атамыз айтқан, күшік асырап ететін ол балтығымды қанат деген. Қарашы, ол деген сөз, сол інісі деген бәрімізде сол. Я болмаса әйел сол күшігінің атын өзі қаншыққа айналып кетеді. Өйткені анау аға жанды тыңдау керек. Ол аға жан не? Аға жанды ол баспен байланысты, мінекей баста шар болу керек. Соң Құранда айтқан, Иса пайғамбарды өмірге келтіреді, олар шарларын салды дейді. Біздің шарымыз сыртымызда мінекей. Мына баста былай шар болу керек. Сол шарына інжіл деді. Шарларын салды дейді. Сен ол өзің Мұхаммед пайғамбардың алдарында жоқ едің, қасында жоқ едің, баста шығыста жоқ едің деп, енді құпия сондай аят бар, оны да кейін тарқатамыз. Сол жанға қызметші еліне, қызметші төрт жынды беріп қойған Алла тағала. Жын, жанның қызметшісі. Бізде сегіз жын бар, сол жанға қызметші. Ол сол төрт жынды беріп қойған, ол біздің мына ойлау, көру, есту, сөйлеу қасиетіміз. Енді баспен байласты. Осы көріп, ойлап, сөйлеп, дұрыс ұлатын болсақ, біз аға жанды өсіреміз да, соны орнына қайтарамыз, қоштасамыз. Ең төменде алып, төменге алдауды бағындырып қойған. Яғни, бес қуаттан тағы біз іні жан өсетті. Соны Абай атамыздан, бес қуаттың бәрі өнерге салар болсын, өнер ақылы. Мына саусақпен, біздің өнерімізбен, оның бір. Сонда егер де біз мына өнерді меңгермесек өзімізге лайық, біз ойлау қабілетіміз төмендейді, сол жанды өлтіреміз. Қазірдің бәрі жеңіл тұрмысқа құмар ғой. Сол осы негізгі сол айналып келгенде нәпсі, бұны айтады да жаңағы үш ақ түрлі болады дейді. Нәпсі деген сегіз түрлі болады. Үш түрлі болмайды, сегіз түрлі болады. Өйткені сенің ойлауың өзі нәпсі ғой, нәпсімен байланысты. Сенің көруің өзі нәпсімен байланысты. Мысалы сол діншілердің айтты, сенің сөйлеуің өзі нәпсімен байланысты. Сен нәпсімен сөйлейсің да, ақылды алып тастасаң болды мінекей. Сенің көруің дедік, соны ата жолын екенін білмей қалып. Ата жол кетті сонымен, бірте-бірте бізде ғана қалған екенде, оны өзіміз кейіне түсіндік. Бізде бастан айтады, мына мәсі соғыс болды әйелдермен. Әйелдер былай қысқа жеңін осында киетін ауылғы. Соғысын ол қасымызда бір дүкенде осындай сатады деп, біздің әйел шығарды, ана дүкенде деген тамаша қалат сатып алды, мынандай. Соны алып сол дүкеншіге барып ұрысты ма енді? Айнан енді бұны да әкелмейін. Енді әкелетін болсаң екеуін әкелмейін бұл жерге деп. Ал кейін орта келді, сөйшінің барып киіп та, ана тозаң соған келді, соғысын сендер жеңдерін түсін десем, айтады, аға сіз ыдыс жуып көріңізші өзіңізді жеңіңізбен. Сөйлейтін да, онымен әйтті сөйте сөйте жең жабылды, оның бәрі жабылды да енді аяққа мәсі деген шықты. Маған аянмен көрсетеді, ал айттым енді осы үлкеннің біреуін ғана кимейсің деп қалған кезінде, сол кезде бір мектеп директоры болған үлкен аққуымыз болды. Сіз ба, жоқ, мен көрім мәсі киіп жүрмін деп, ақыл сол кетті шынменен. Бірінші сол кетті. Соны алғы мәсі киіп, өйткені ол кезінде ол бұрынғы ана қызметтестеріне барады, міндетті мәсіні шешеді, оны киген болмайды ол. Мәсіні шешсін бе, сен шешпеуің керек оны. Сен ресторанға бардың деп, осында осындай жағдай болды, кезінде мына көбісі ақ болды дегендердің бәрі кәдімгі орда әпетем киініп кетті, сыртқа шығады, шалбар киеді, я болмаса ресторанға бармап жалаң бас жүреді, сөйтіп бәрін құртып алды. Аллан берген нұрын сөйтіп шашып жіберді, ібліске жалғап жіберді. Содан басталды, ал жарайды, мәсі де айқай, қарағым айқайынан кейін, сөйтіп сөйтіп бізді келтірген екен да, сонымен жоғалтқан жоқпыз, мына үн тұрды, Құран үні жалғанды, кете берді, кете берді, онан кейін енді мойын жауабы деген басталды. Жаппай мойын сені, қайта айта бер. Тартып жүрміз ғой, кім жауап жүр дейді да, ата жолын қараса енді анау Мәдина деген сандуғаштарын кәрәметтер жүр ғой дейді да, олар тартпайды, сен неге бізге осындай мұқтаж болатын дейді. Енді маған ескерту бар, мойынсыз болмайды деп. Сөйтіп жүргенде алғашқы мен Құдайдан сұрадым, ол да бір жарым жоқ. Бір күні қарасам, қатты жатыр жаңағы үйдегі үлкен әйел. Не болды дейді ма, ана қатты болады, оянбады да, сол киініп атқан аяғын түртіп жібердім мен. Оянып кетті, не болды десем, уһ дейді, не десем, мойныма келді жылан оралып, жаңағы үлкен ұлдың атына атап жатыр екен да шақырып көмектесіп, соны бүйтіп жатыр да, соны мойнына оралып қылғындырмаппын ғой. Уһ дейді, оянып қалғанда жақсы, ой мен неге шақырмады, қасымда тұрмын ғой, оята саламын ғой деп. Содан не шамалыдан қарасам, бір жарты сағат өткен жоқ, ол майға ұқсап киініп алды. Сосын айттым, жараспайды дедім, мұны тастады дедім.
жоқ дейді, мана қорқады, мен та қоймаймын сонаған, әлдің бексінейім ғой. Жараспайды мұнан қаласай, сен кемпір қалып көрдің ғой деп. Жоқ, менің жан ұрылады дейді. Сонан сен көр, мен көр, мана ұраман шешпейтін болды да. Бұл да бір жақсы болды міне. Бірақ ана жем деген қиын, ана қарап отырамын, ана жемді ыдыс жуды ма, соғатын көшеде жүреді да, сосын айқайлаймын шығып, қайт, қайт, не, ана жең, жең, жең деп. Сені атын осындай болды, болды, тіл тағылай болды міне, осындай, офшым, остановка деп, ай, батаға шығармаймын деймін де, болды. Ана бір ауыз орысша айттым, болды қосын деп. Онда екі жылдан күн, өстіп өстіп біз сақтап осында келіп, мінекей, мына айнұрменен Бағдат жалғастырды да. Енді олар алды да, енді ол әрі қарай енді мүмкін емес болды. Өзімен қарсықты да, сен деген ата жолын адастырып жатсың деп. Қалай адастырып жатырмын мен айнұрайын. Сендерді осы жетелеп, айтып, мен арқылы жетелеп құдай десем, жоқ, сенікі дұрыс емес деді да. Сосын басталды, ол біріншілік келді ма, болды. Араны ажырайды ғой енді. Сосын қашып кеттім астанаға қарай. Міне осы астанаға келіп, сол ана Бағдатпен екен айда, екі жыл жүрдік ғой. Сол кезде айтатын тұғын, қайда дейді дедім, көрсетті өзі маған дейді. Дұрыс емес деймін, бата бермейсің деп, үн керек деп. Ақыры әдеп шыққан кезде барып түсіндім, міне үн міне осы деп. Бағдаттың өзі де түсінді. Шығымда бір үн деген қажат нәрсе екен ғой деп. Міне үнді сол ұстап қалдық та, сөйтіп сөйтіп келіп әйтеуге осыны ана Фируза деген болды да, енді ол мына Фируза Гүлмирадар олар кейін мен отырғанда қоспарлап отырған айтамын, ылғи ақсақ тоқсақты маған жинап берді ау деймін да, кейін айтамын осы кешіріңдер дұрыс екен деп. Сендерді мен шығарып соны үйренуім керек қой, тәжірибе солай болды. Олардың бәрі көбісіне сен ана кетіп қалған дұрыс меңгермеген солар да енді ана гәрімет ауылдың қасында жүріп 80-90 алып осындай гәрімет деп ол айнұр ғана болды да, сөйтіп жүйрігін ол әйтеуір өзі көніп келді. Алған басқа әлі гәрімметтердің келгенін көре емес, ол сол гәрімет болып жүрді әлі. Біз осылай біз бата беріп жұртты осы қарық қыламыз деп. Енді қазір енді мына енді осы кеше құзылордан барды, құзылордан қаншама адам барды, бір қуандым да, 16-тай болды иә. Бәрі енді қойған ғой, бол ана қамшыны аламыз да, біз керемет доп кетеміз осындай хикметті, сөйтіп барамын ғой мынаның майданы енді күліп отырғанда. Сөйтіп барды олар, енді ал қамшыларын алды. Бірақ енді сөйткенде өзің бұрын көлеңкелер бар ғой, сол құзылордағы келерде мәсіні осы жерге дұрыстап отыр да. Құзылордағы келген кезде орамалын жапты, мойындарын жапты, сол кезде сөйтіп сөйтіп келіп та, енді ана сасық иіс көлеңкелердің бәрі өздерін қайттан келген кезде біреу барды да, енді ана рестораннан қалып қойды, құдай тойдан қалып қайттан шештім осындай болды да, ана көлеңкені өздері кіргізіп алды да, сосын шықты. Немене соншама біз, бізге неге ана бола қалмады дейді да. Қараш, сонда сенің ауруың, сенің тағдырың қайттан жазылып жатыр дегенге оны түсінбейді. Ана бұрынғы ауылдың кезіндегі нәрсе ғой, біз ауылдың алдына бардық, мөр алдық та сөйлеп кеткен жоқпыз ба дейді да, қазір сондай болу керек деп. Ондай болмайды ешқашан да. Соны таңертең көрістім мынаған. Сен қаншама нәрсеңді осы уақыттан бері жинап жүрген шығарып жатсың, қайта әрқайсысын сен осындай алып келгенде шүкір демейсің ба? Ертең мынандай жағдай болады дедім. Ертең міне жақындап келе жатыр, осы бәрі малдың бәріне сендерге беремін. Енді былай болады. Сендер Құранды 5 рет оқымасаң қамшы келмейсіңдер. Ал не істейсің маған? Осындай тауға тап қоямын. Әуелі сен ана мәсіні сен бір жыл қиып исіңді шығармай, сен келмейсің. Ол өтірік айта алмайсың біз. Міне орамалында киімді де сондай болады мінекей. Осылай қылып талақ қоямын. Болмаса көлеңке, сен соған үйрен. Құранды оқы, ата жолын тағды, 5 рет оқып шық басынан аяғына дейін. Құранды 5 рет оқып шық, сонан кейін жалғанасың үнге. Оның болса жоқ деп міне. Міне осыған келіп тірелдік. Сонда қазір Қазақстан бойынша дұрыс бата беретін көп болса бір 40 болғаны шығады міне. Соған кейіннен көбейер ғой. Сенің соның алғашқысы байлам болмай отыр, соған шүкір деу керек қой. Маған жеңілдік берді, шүкір мені тазартып жатыр деп. Жеке бір өзін осы алып осы баптап отырмыз да, сөйтіп отырып айтады, мен қашан қасиет меңгеремін дейді да. Сосын ұрсыпай кетесің. Бұл қасиет деген ойыншық па, сенің ата тегің тазармай тұрғанда ана қарсылықтан келеді оны. Сен қалай соғасың, сен бір бере салады. Бұрынғы сол ана ауылдың кезіндегі көрсетіп сол сынақ болып отыр да. Ол кезде бәрі керемет қасиет болып кетті, әуелі болып кетті. Сандуғаштан көршіміз бар, кезінде жетелеп сөйтіп жүрген, бір күн айттым, сендер енді жассыңдар дедім бізден гөрі. Менде тәжірибе бар, жазылып жатыр білім. Әйтеуір аруақты жетелеп жатыр, келіңдер үйге келіп тұрыңдар, көршіміз ғой қарама-қарсы. Сол тұрғанда жерінде мен алып беріп едім да, соны қоймай жүріп ана көрші ғой жақсы жүрмін. Сөйтсем айтады, аға дейді, менің сатым биік қой сіздің дейді да. Не деген сосын, бетіне бір қарамды қойдым, сол сатыммен жүр ғой сол әлі сол, сатым биік қой деп қарап тұр да.
Міне осы ғой енді қазір тұрған ақымақтықан әйелдердің көбісі осындай мен қазір халықты бүлдіріп жатыр да аздырып жатыр қазір бірінші әркім өзінің тағдырын қалуын жүру керек ең басты нәрсе анау бір неден мынау жүрім ғой ана аққулар соғылған елде соған аққулар енді ішінен қарап сама жаңағы шайтанның айласы мықты ғой енді иә анау кәдімгі ана сетка бірдеме шықты ғой кесіл атын сол бұрып кетпеді қарап отыр бұрып кетпеді қарасам ертең бәрі келіп отыр соңы әрине сонда орамал тастап андай кір ана сайтанның айласы әрекеті біреу кезде ана біреу тастап алды оның бәрін айтады бәрі о жақсы екен деп лақтырсады ғой мынандай нәски ма деймін ғой не мынау бастарына келіп алған түсінбейді енді қара осында жүрген анау соның кімнің фатима деген қасындар бижан да кенжебай да жұмабек те бәрі солардың қасында жүргендер енді қарап отырсам осылай ордаға жаңа келгенде енді бастап жатыр да міне баталарын тыңдап отырсам енді ғана осы әруақтары келіп кім айтты кенжебайда қарызымнан құтылып қалдым дейді жақсы болды дейді анау аруақ қолдау деген сондай болады өйткені жалғанды ғой қатын құран деп жатыр інісін тауып береміз деген жауап кеткен жоқ кейін ол бата да шықты мына інің сенің жаңағы бауырың сені қолдап тұр деп яғни ол өліп қалған ғой енді ертең соны көрсетеді көп аруақ көзің қай жерде екенін осылай осылай бір береке сөйтіп келе береді ғой енді сен анау кімге бижан айтады маған дейді бата алдым жеті атам көтер деп айтты дейді сосын көтеріп айтпа деймін ондай сен қаяқтан жеті ата деп сөйтіп ұрысып едім оны ашуланып соны ақыры кім оны берді екінші күні тағы айтты екінші күні тағы соғыс дұрыс емес айтты ондай дедім сенің ана жеті адамын көтердім сөйтіп жүреді де ол кім дедім нұрғиса деген дедім мен танымаймын дедім оны нұрғисаны білмеймін деп нұрғисаны деп сөйтсем бұрыннан біледі екенмін деп ауылдың бір жағынан інілеріміз бата бересің ғой иә сонымен өзі күмәнданып тұратын дұрыс емес ол бата енді дұрыс қой енді мысалы сөйтіп сен шығарып қанша адамға шығардың өзің білмейсің ғой еркексің сен соны өтірік айтайын деп айтып жүрген жоқсың саған өтірік айтқан жүр өтірік айт оны әйелдер арқылы сал ішкен жеген тамағың мен енді сен сөйтіп кете берсең анау сол сенің іблистің қызметшісі талай адам тағдырын быт шыты қылып қызмет жасайтын да ең ақырында өзің бақытсыз боласың міне қазір соны ажырата алмайсың ғой міне сол қазір сен сияқты көп қой енді өйтіп міне атадан бата келіп тұр сөйтіп келіп тұр деп соғып жатыр да келсін қазір кім рауза да сондай енді осы келді де раушанды бәрі соған келгенде осы жақсы болды керемет болып кетемін бірден деді да түсті ғой енді құранның кел енді мен айттым сынайды ертең дүниемен қазір алды да енді жұмысы басталды шүкір жұмысым бар ғой енді қазір бата шақты деген ұнайды да міне ал бата бересің шақа деген ғой енді сен дүниеңді тастай алмайсың мына жақтан ал енді көр енді ал енді құранға жалғану үшін еңбек ету керек сен екі күн сайын ең болмаса емтихан тапсырып тұруың керек та сырқат белгісін алып тұр болды бірақ енді оны қай уақытта бітіресің көрдің ба сен оған қарамайтын уақытта табысың мүмкін тағы қанша алуы мүмкін да өйткені сен бәрі анау жүрген жұмысында былғанайсың ғой мінекей сондықтан ол сенің жасың келген сонда бұның бәрі неден тұр ол оңай емес ол қазір бұрынғы ұмытыңдар алдың кезінде бата бердік оның бәрі оны жұрттың тағдыры да ойыншық емес қазір ана алған әр деректің сұрауы бар ол кетпенің бас сияқты дұрыс алып бермесе маңдайыңа тиеді ертең құдайдың алдында жауап соны алып 7600 ақ сұңқа сол өрге жалғанғаннан кейін соның бәрін жауап бердім деді а мен сендер үшін жауап бергім келді сендер өздеріңе барып жүрмін да міне өздеріңді мен сендер үшін ертең барып ол неге барып оны жауап беруім керек айтылды орындамадым ба өзің қазір енді кім мынау майра отыр да осында келгенде сұрадым қанша рет оқыдың деп бір жарым рет дейді да құранды сөйтіп отырып ойлады мен қасиетті қашан меңгеремін айналайын сен бес рет он рет оқымайсың сен құран түсінбейсен қасиет жоқ қазір мінекей айналып келгенде ақыл керек әуеліне енді сұрашы нәсіне қанша уақыт келдің енді сен дұрыс қазір ең осы алматыдағы қазіргі осы жанаргүлден кейінгі сен бір озып тұрғаның қарлығаш жарайды оны байымен олай әйтеуір арпалысып отыр сен алладан сен соны үміт күтіп жүрген сен мен де сырттан бақылап жүрмін сені қанша уақыт болды мәсін келгеніңе майра мәсін келгені қанша ау келгелі бері міне көрдің ба құлдарда қанша осы бір жыл болған жоқ алты ай ма мартта келді енді сол бар болғаны сол енді алты жеті ай міне алты жеті айда сонда сенің аяғың тазарып болады дейсің ба көрдің ба біз үш төрт жыл келгеннен кейін аяғымыз шіри бастады міне сөйте сөйте ана жылына сүйір аяғымыз шірді аяғымыз су болып ақты біздің кәдімгі менің мәсімге осы ата жолына келгеннен бастап басталды сонымен келіп жатырмыз ғой сендер бірақ біздің меңгергенімізді біздің бес алты жүз жүргендерімді сендер
бас аяғы бір жарсыңдар мен келейін деп асыңдар. Мен ол да құдайын нығмет емес па? Егер бізге берген сынақты саған беріп қойсын, не істер едің? Керек жоқ деп тастап тұрсың бұны. Ол үйтіп айтқан жоқ, ол саты осылай болады. Бұл да қазір сендерге жаңағы осыны Алла Тағала соны жіберді. Мысалы, гүлвайрус 4 жыл жүр ме әкеп? Жүрді гүлвайрус сияқты келіншек. 4 жыл бала күтіп жүрді. Қазір 4 жыл баймен екеуі жүре алмайды. Соны бұларға тезірек бана неесін, иманы жоғалтып болмасын, тезірек бала беру керек соны. Ертең бала туғаннан кейін қазір сайрап отыр. Сосын қояды баланың қызын мен. Сол сияқты ертең ана немере пайда болған кезде, немере болады, бас болады, сол кезде тағы да айтасың, бағын айтасың да бірінші. Аға қойшы мен мына жандармын сияқты. Ана бала өйтіп өт, мен немеремін деп. Міне соған келеді, әйелдерін сол қойымды. Оған келеді міндетті түрде. Мен бірінші әйелім айтты ана. Сен не, мен бала шағамды ажыратасың ба деді. Ақыры соның деп таяқ болып тиіп отырып кеттім бұл. Сондықтан ол қазір, бұл неге, қазір бұның бәрі сендер бірден бәрін меңгеріп кете алмайсыңдар. Сонда бір жерде бірақ нәрсе бар. Бұл жерде мына сынықтан басқан жұғат дейді, сендер қазір бір-бірін жақсы көрмесеңдер, сенде бір жақсы қасиеттер бар. Міне, жоқсы болатын. Сол сияқты ана жанаргүлде жақсы кет, қарлығаштар басқасы тұр. Осы жерде тұрған мына күлпәрездің өзіне асылмаса да, бұнда да бір нәрсе. Осында мына орта осына бірлік деген осы бір-біріңге жақсы сенасын туысқандай көріп айқылы әңгімелесі сұхбаттасып бір-бірің көңіл, соны бір-бірің жұқсы болады ол міне. А айнұрған көршіге жұқсын деп та, бір қалып не келген шығар енді олар бастан қиындық сынап келатқан шығар. Көрсетті, көршінің қақсы ет апарып берші мен осы имандың көмек берді деп, ақырдан кемпір әкеп лақтырып кетті. Мен сендер жаңағы төмендеттіңдер деген. Пайғамбарымыз кезінде мынандай болғанда, біреуге айттым ғой, сен садақа бер дегенде, сен намазға қиятқан кезде садақа. Сосын қараңғыда ол кезде қараңғыда шығады да, бұл алдына кесілген екен, соған садақа берді де, мына садақам деп. Ертең не істейді? Бәрі шу етіп алып, ой, бана пәленше деген ораға садақа берді. Қап, мен садақамды Алла Тағала қалауымады деп. Содан кейін екінші шыққанда тағы біреуге садақа берген кездескен. Сөйтсе бәрі шу етіп алып, не? Пәленше деген байға садақа деп, өзінде жетеді соған садақа деп. Енді ана алжа қалған ғой. Сосын тағы жиналыпты, үшінші күні әйтеуір кедей тауып берген екенді сұрап алып. Соған бұл мәнісі не деп пайғамбарымыз сұраған ғой. Мен садақам осында қалдым. Сонда пайғамбарымыз айтқан екен, сен ана ұрыға садақа бердің, ол мүмкін сенің садақаң арқылы ұрлығын қойып иманға келетін шығар. Ал солай жасап тұрған шығар. Не күсемет болып тұр. Сен ана байға садақа бердің, ол саған қарап ертең ол садақа беруші болады деген міне. Мына сондықтан міне көрдің ба, бұл садақаның бір бірінде ол қуат қоймай бастады. Тіптен ана автобустар қазір оны ажыратып тастады да, берген тиыны өзіменен бір бірімізге біз ана жұғат, сыныптан басқанда жұғат деген қазақ. Бұрынғы біз соны жоқсы болу үшін не істеген, бүкіл 300-ден шақырып анда санда сөйтіп ана араласқан ғой. Ас берген, өлең айтқан, көп бар, барлығында сөйтіп араласқан бір. Көрдің ба, сонда қана қасиет жұғады ғой, қуат айналдым. Қазақ осындай болып тұр, үнінен сөйтіп отырған. Енді қазір ондай мұқтаждық жоқ, біз қазір бүкіл осы 300 бүкіл Қазақстан бір бірімізбен анау Атырау ма Семей бәрін қатысып тұра аламыз ба? Сөз арқылы міне. Сұхбаттасу керек, сөйлесу керек, әңгімелесу керек. Міне ордаға келгенше ордада қолды қып, орданың бәрі Құранды лақтырып тұрып қолды анау. Сол мына кінімінің қазіргі мына Масимовтың адамдарымен бүкіл әлдеген сондай. Бірақ осылардың бәрі ертең сол лағынетін арқалайды ғой. Мысалы сендердің келіп жатқан осы лағынеттеріңді енді Алла Тағала соларға береді да. Міне сондықтан не істеу керек? Сен ана өзіңнің жас кезінде күнәңді сен арылып бола алмайсың. Оны бірақ осындай келіп бір бірімен қатынасып тек әруақтың осындай несін тыңдап соған құмар болсаң болды. Сенің ана күнәңді лағынетіңді дайын біз қазақта көп те ана ата жолын боқтап жүргендер көп. Бұрынғы кәдімгі ана милициялар осылардың бәрі кеше қудалаған садақ осылардың бәрі өздеріне өздері таңбаланып болғанды. Енді олар таңбаланып болды. Енді мына біз тезірек тазаратын болсақ біздің бүкіл лағынетіміз осының өткен жаман иістердің бәрін соларға ауыстырады. Міне бір бірімізге сосын олар амал жоқ қыспақ түскеннен кейін еңгеттеп келеді талайын. Енді онда да көнбейтіндер болса одеу кетеді. Сөйтіп сөйтіп біз тазарамыз. Енді осы біз тазарып болдық па, осы бар біздегі жаман осындайдың бәрі оны тазарып шығып болмайды. Осының бәрімен ауады да, я өзбекке ауады, я қырғызға ауады, я болмаса ана Пәкістан Сирияға қарай ауады. Олар да осындай пайда болады міне.
Осылай болды, 7 жылдық деген ауат болды. Қанша уақыт ауат? Біз саны тазарып болған кезде, бүкіл біздің жаман қылық нәсілдеріміз, мына отырған кігенден өлгеннен кейін талайлары біреу араб болып, біреу сояқта ойнады. Қазақ ол кезде қой үстіне боз тұрған жаман болып, сол жақтағы ана іші қазақ, сырты негір, іші қазақ, сырты француз, іші қазақ, сырты орыстар, бәрі қазақ болып сол өтінді әлемге. Сөйтіп әлемге таратамыз біз қазір. Біз орысша шайын деп отырмыз әлемге. Ол кім шасам, осы жалаңаштар деп жібереміз. Бірақ олар енді қазақтық тегі бар ғой. Соларды Алла тағала әлемге шаш жібереді да. Қайттан сосын ана бүкіл бәрі қазақ қоқымар болады. Қазақтың өлеңін тыңдайтын болады. Міне осы. Осылай қылып бір тартыныс күшін Алла тағала реттеп алды. Сондықтан ана біреулерге ана сендерді қарғатып, сендер жамандатып, әдейі түртіп жүріп та мен бұрын сөйтетін едім да. Әдейі сол. Қашан мандай болсын, күліңдер қайтады. Біреу сендер өсек десе, күліңдер соған. Ау жақсы болды мен жамашылымды. Сол десең, соны ана істеткізбейді, Гүлфайрус тығылады жұрттан кәнін істеткізбейді бола. Болмайды деп. Көп сондай айтты. Сол шайтандық қой. Ана араласпау, қашу, кісігейді дейді оны. Осының бәрі шайтандық. Қайта өзіңдер айт, өзіңдер ана жұрттың жаңа шайтанның түр, сосын саған сиыған жек көзін, сөйтіп алсын сені. Жамандасың ана Гүлфайрус деген сөйтті бүйтті деп. Солай қылу керек. Кеше де мінекей Айнұрға сондай болды да міне. Барды көршіге апарып берді етті. Ана кемпір қалыпты алып қойған оны Айнұр кімі боқтағанда шығар болды. Әкелікті өзіне қайтып алып берді. Ештемесі кеткен жоқ, жақсы болды. Бірақ бұл аманатты орындады. Міне осылай болды да. Қайтып келген малдың қадірі бар дейді. Бәрі айт. Ол тіптен жақсы болды. Өз орнын тапты болды. Болмаса мен Гүлфайрусқа беріп жіберемін ғой деп отырамын оны. Оған дейін біреуге кетіп қалды. Жеп қойдыңыздар ма? Ол кетіп қалды. Енді жеп қойдыңыздар. Енді келесіде осындай болатын шығар, бір бірін ауысып отырады. Қазір енді тұрмын олар құрбандық сойылып жатыр. Онда алматыдағы құрбандық сойылып жатыр. Кәдімгі мысалы 10 шақты 15 20 адам осындай бір айналымыз айналып тұрады да, соны бір бірімен таратып отырамыз міне. Келген орда қасқандарға. Таратып отырмын, тек қана шамасын алып қалып, орнына құрбандық барады. Сонда қарап отырсаң, енді 5-6 айдан кейін қарасаң, сен өзің сойған құрбандығыңды өзің жеп отырасың да. Сөйтеді. Солай бұрын біз 3 ай төрде де өзіміздің тіпті шығын жоқ та. Қарап отырсаң, бәрі сойып алып, тіпті соғым, ет алу дегенді қойдық та. Өйткені бір күні кім келіп, Раушан келіп, екінші күні Бағдат келіп, біз апта сайын соны тіпті бас жерде қашатын тұғын біздің ағайындарымыз. Айтпас, басқа шақырмас бізді деп. Осындай жағдай, бұл да сондай бекет қой. Алла тағала сөйтіп, оны жаңағы әруақтарға беріп жатқан жоқ, әруақтар тек құранымыз ғана керек болады. Айналып келгенде бүкіл осы берекет өзіміздің айрамызда айналып тұр. Садақамен көктейтін қазақтар дәлелденді, бірақ соны алып та қайта шығып-шығып халықтың бәрін теріс қайтып қойды. Түс дегенді ұмыттырып тіптен. Енді осылар өздерінің енді жазасын тартады. Біз көбеюіміз керек. Ғана кешегі сол қарекетті шығарған дұрыс болды мынау жан тән дегенді. Соның осыны көрсетті қазақ халқындағы мына алдында жүрген жұртқа ақыл айтып жүргендер сол жанның тәннен өздері хабар жоқ екен. Дәлелдеп берді ана Бейсенбек Құран. Егер де Бейсенбек Құранбек ұлы болмай, ол ешқашан да жетесі толғасылмайды жанмен. Міне құдайдың міне. Не істейсің құдайға? Опталып тастаймын деді ма? Махаббат жоқ енді. Өйткені нәсіл үзілді ғой. Орыстан біз ешқашан үзіле алмаймыз. Себебі неге? Абай атамыз орыстан үзілу үшін біз Абай атамызды орыстан бөліп деуіміз керек. Егер де Абай атамызды біз орыстан бөле алмасақ, біз ешқашан да орыстан бөлінеміз. Себебі қазір Абайда Лермонтов та тұр, Крылов та тұр, Бунин де тұр. Абай сол бүкіл орыстың еңбектерін алып, соны қазір санмен кіргізіп қойды біздің немізге кіріп кетті оның бәрі. Баяғы беттетің кезінде үйретті ғой, шегіртке мен қоңырсқа қалай болады. Жаздай жүріп шырылдап ән салып қайтып келдім. Осының бәрі жан ғылымы ғой, жан деген сол ғой мінекей. Ертегіде тұр ғой. Қазір осы сол орыстың ертегімізбен біз енді мектепте оқыдық, соның бәрін меңгердік, енді келіп алып тастады бізге осы керек жоқ дейді. Өздерінің аттарының бәрін кәдімгі бөліп болдың. Вот болды екен, үзе алмайды. Үзу үшін біз Абайдың өлеңін алып тастауымыз керек. Лермонтовты, Крыловты бәрін. Олар алынбады ма? Тұр мінекей. Біз Менделеевті менсінбеміз, химияны оқымауымыз керек. Орыстан қашу үшін. Сен химияны оқыдың ба? Менделеевтің әруағы тұрады. Ол міндет. Сен физиканы оқыдың ба? Ол міндетті түрде ол Ломоносов бар бәрі. Сен мына космоспен айналасыңдар, әлемді космоста бәрі алынғанда орыс бірінші орын тұр. Сонда тұрған анау сақыр бар бәрі соларға сен жалғанып тұрасың. Анау бүкіл деген павлыққа жалғанып тұрасың. Бәрі сол арқылы деп жатыр. Міне?
біздің қазақтың ақымақтығы сол, біз дейді орыстан бөлек біз ұлт боламыз дейді. Қытайда ондай ғұламалар жоқ Қытай. Қытай тұтынушы. Кімде бар? Кім біледі қазір? Қытайда осындай сосы жаңалық ашқан ғұлама бар деген бұл. Жоқ қой. Қытайдың бәрі өндіруші, бұл тұтынушы. Қытайда жоқ. Бұның бәрі мына орыста тұр, немісте тұр, французда тұр, біздің мына Еуропа халықтарында. Бүкіл негізгі ғылымның көзін ашқандар. Америкада да аз. Америка енді онда көп болатын болса, Америка баяғыда әлемге өзі мақтанады. Америкада жоқ қазір. Американ қандай болса, осы бүкіл мысалы қоғамға деген өзгерістердің ғылымдар. Жоқ. Физикада қазір орыс кімді де тұр, бұл Еуропа халықтар тұр. Химияда да Еуропа халықтар тұр. Математиканың да кірті ұлтында тұр. Бүкіл жан ғылымының кілті қазақта тұр. Немістерде бар ғылымдар. Иә, немістерде көп қоғамдар. Қазір енді біздің қазір сөз неше белгіден пайда болады дейсің, екі белгіден пайда болады дейді да. Мен сол кезінде сынадым, бүкіл философияны, психологияны дұрыс емес деп. Сөз деген 8-13 белгіден пайда болады. Ол әлемде жоқ мұны. Сөздің қайдан пайда болуын білмейсің болсаңдар, жанды да, рухты да қателесесіңдер.